Бөрлі ауданының әкімі Алдияр Халелов мәслихат депутаттары алдында есеп берді. Ол алғашқы 6 айды қорытындылап, жыл соңына дейін атқарылуы тиіс жұмыстар жөнінде баян етті. Аудан экономикасының дамуында 10 көрсеткіштер байқалады. Жарты жылда өндіріс орындары 773 миллиард теңгенің өнімін өндіріпті. Өсім 111%. Негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 61%-ға артып, 60 миллиард теңгені құрады. Шағын және орта бизнес өкілдерін саны артып, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша 10 жоба мақұлданды. Ауыл шаруашылығында да алға жылжушылық бар. Посевные площади всех сельскохозяйственных культур. Барлық шаруа қожалықтарының егістік алқабы 51832 гектарды құрайды. Соның ішінде бидай 14749 гектар, майлы дақылдар 7974 гектар, картоп 352 гектар, көкөніс 178 гектар, бақша 34 гектарды құрайды. Мал саны да өсіп отыр. Аудан халқын ет өнімдерімен қамтамасыз ету үшін апта сайын ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылып келеді. Білім мен денсаулық саласында да жетістіктер бар. Келе жылы аудандық аурухананың жұқпалы аурулар бөлімі мен ауылдық фельдшерлік акушерлік пункттері күрделі жөндеу жоспарланып отыр. Медициналық кадрлердің мәселесі де өз шешімін табуда. Во всех сельских школах района. Бүгінгі таңда барлық ауылдық мектептерде ағымдағы жөндеуден өткізілді. Ақсай қаласындағы нөмірі бірінші өнер мектептері күрделі жөндеуден өтсе, нөмірі екінші орта мектептің шатыры жөнделді. 10 шағын ауданда 320 орындық балабақша салынса, Кеңтөбек ауылында 50 орындық балабақша құрылысы жақын күндері аяқталады. Қаланың солтүстік бөлігінде 240 орындық балабақшаны құрылысы қарқынды. Депутаттар атқарылған жұмыстарды оң бағалап, кейбір ұсыныстарын да жеткізді. Мәселен, Ақсай қаласындағы жеделсаты мәселесі шешіліп, 4-5 шағын аудандарда жөнделіп жатқан инженерлік коммуникацияларды уақытылы аяқтау маңызды. Аудан орталығы мен ауылдық округтегі жолдарды күрделі жөндеуде кезек күттірмейтін мәселе. Алдияр Сансыбаевичтің сессияда жасаған есебі өте мағыналы болды деп айта аламыз. Себебі 2016 жылы біздер бюджетті бекіткенде көптеген жаңағы бюджет дамуы соның ішінде Ақсайдың бюджетінен және облыстық, республикалық трансферттерден және де инвестициялық қаражаттан көп шара жоспарланған еді. Сондай ақ жиында нысандарды жөндеу үшін аудан бюджетінен бөлінген қаражаттың қысқаруына байланысты түсініктеме берілді. Айым Нұрғалиева, Арман Құсайын, Филаман Қазыбаев, Қазақстан, Орал.